Бишімбаев бостандыққа шықты. 10 жылға сотталған бұрынғы ұлттық экономика министрі ендігі жазасын сыртта жүріп өтемек. Ланкес сотталды. Дайыш жақтаушысы Алматыда теракт жасамақшы болған. Президентке хат. Атыраудағы перзентхана қызметкерлері Тоқаевтан көмек сұрады. Бизнесті қорғау, кәсіпкерлікке қатысты заң бұзушылықтар қылмыстық кодекстің жеке тарауы ретінде енгізілуі мүмкін. Қауіпті дерт, елімізде туберкулезді жұқтырғандардың төрттен бірі емделмейтін түріне шалдыққан. Аукционға қатысыңыз, министрліктер үйінде бос орындар жалға үлестірілмек. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Жаңалықтарымызды шұғыл ақпаратпен бастаймыз. Арыста оқ-дәріні жою барысында жарылыс болып бір сарбаз қаза тапты. Ақпарды қорғаныс министрлігі де растады. Оқыс оқиға қаладан 60 шақырым қашықтықта орналасқан полигонда тіркелді. Әзірге апаттың нақты себептері анықталып жатыр. Жарылыс болған жерге арнайы мамандар да жіберілген. Ал марқұм әскери бөлімдегі инженерлік қызметтің бөлім басшысы майор Акишев есімді азаматтың екендігі анықталды. Тағы бір маңызды ақпарат. 10 жылға сотталған экс-министр Қуандық Бишімбаев мерзімінен бұрын бостандыққа шықты. Қылмыстық атқару жүйесі комитеті өкілдерінің түсініктемесіне қарағанда ол 2019 жылдың ақпанында сол кездегі президент Нұрсұлтан Назарбаевтың рұқсат етуімен рақымшылыққа ілігіпті. Ресми расталғанға дейін оның түрмеден шыққаны телеграмдағы Мудрый Бажа каналында бірінші жарияланды. Тіпті онда Санжар Алтаев есімді туысымен түскен фотосы салынып, әлеуметтік желіге тарап кеткен. Осы тұста біз Бишімбаевтың адвокаты Мәди Мырзағараев пен телефон арқылы тілдескен едік. Бишімбаевтың сот органдарынан мерзімінен бұрын шартты түрде босатуды сұрауға толық құқы бар. Ол сол мүмкіндікті пайдаланды. Соттың шешімімен күні кеше ғана мерзімінен бұрын босату туралы заң күшіне енді. Ал бүгін ол шартты түрде бостандыққа Шымкент колониясынан шықты. 10-40-2019 жылы Шымкент қаласының Абай ауданы сотына H167/3 мекемесінен Бишімбаев Қуандық Валиханұлының өтініш хаты келіп түсті, өзінің жазасын мерзімінен бұрын босату жөнінде. Осы бойынша сотта аталған өтініш хат қаралды, ол бойынша шешім қабылданды. Еске салсақ, 39 жастағы Қуандық Бишімбаев 3 жыл бұрын ұлттық экономика министрі болғанда ұсталып, 2018 жылдың наурызында 10 жылға сотталған болатын. Оған Бәйтерек Девелопмент компаниясын басқарған шағында бюджетке тиесілі 1,2 миллиард теңгені жымқырды, әрі 364 миллион теңге пара алды деген қос айып тағылған. Мерзімін Ленгердегі қатаң тәртіптегі түзету мекемесінде өтеп жатқан. Онымен бірге сыбайлас болды деген күдікпен тағы 22 адам сотталды. Алматыда теракт жоспарлаған Дайыш жақтаушысы 10 жылға сотталды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі хабарлады. Дерекке сенсек, Бітімбаев адам көп жүретін жерлерде жарылғыш заттар жарып, теракт ұйымдастырмақ болған. Жарылыстан кейін Сирияға аттанып, содырлардың қатарына қосылуды жоспарлапты. Алайда ұлттық қауіпсіздік қызметі оны биыл сәуір айында ұстап, үйін тінтіген. Тексеріс барысында отты қару, травматикалық тапанша, жарылғыш заттардың бөлшектері, үш сауда үйінің картасы, бетперде мен қолғап табылған. Бітімбаевтың кінәсі толығымен дәлелденді. Ол діни деструктивті идеологияның жақтаушыларына арналған колонияға жабылды. Алматыдағы Иегова куәгерлеріне педофил деген айып тағылды. Олар 16 жасқа дейінгі балаларды азғындаған болып шықты. Қазір қаланың ішкі істер департаменті тергеу жүргізіп жатыр. Құзырлы орган өкілі Салтанат Әзірбектің айтуынша, аталған діни ұйымға қатысты бірнеше шағым түскен. Арызданушылар балалардың жыныстық жәбір көргенін баяндаған. Нәтижесінде қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Полицейлер сектаның шіркеуін және өкілдерінің үйлерін тінтіген. Ал педофилдердің құрбандары тиісті сараптамаға жіберілді. Полиция өкілдері тергеу амалдарына кедергі келтірмеу үшін педофилдің неше екені және қанша баланың зардап шеккенін ашып айтқан жоқ. Тергеу әлі де жалғасу үстінде, міндетті түрде сұрақ-жауап алу процедуралары, сонан соң беттестіру процедурасы орын алатын болады тергеу барысында. Қылмыстық кодексінің 122 бабының 3-ші тармағына сай 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру мерзімі көзделуде осы қылмыс үшін.
Қарағанды облысында 5 браконьер ұсталды. Барлығы да Балқаш қаласының тұрғындары. Олардың автокөлігінен шамамен 4 қап жануар еті табылған. Оны тасымалдауға немесе сатып алуға қандай да бір рұқсат қағаздары болмаған. Жедел тергеу тобының қызметкерлері тексеру барысында оқиға орнын тауып, тегіс ұңғылы және ойық қаруларды тапқан. Аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 337-ші бабының 4-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу жүріп жатыр. Атырау перинаталдық орталығының жұмыстан кетуге өтініш берген дәрігерлері мемлекет басшысынан көмек сұрады. Аурухананың 23 қызметкері Қасым Жомарт Тоқаевқа ашық хат жолдаған. Бұл ақпаратты облыстық Ақжайық басылымы таратып отыр. Дәрігерлер сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің іс сотқа жетпей жатып ақпарат таратқанына наразы. Салдарынан ақ халаттылар мен халық арасындағы жағдай шиеленісе түскен. Тексеру аяқталмай жатып адамдардың дәрігерлерді талқыға салып қылмыскер санаған. Мұндай жағдайда өз міндетімізді толыққанды қаралмаймыз. Сондықтан жұмыстан кетуге мәжбүрміз делінген хатта. Естеріңізге сала кетейік, Атыраудағы перзентханада тоңазытқышқа тұншығып өлген сәбидің жағдайынан кейін аурухананың 31 дәрігері жұмыстан кету туралы арыз жазған еді. Біріншіден, жеңіл сіздерден сұрайтын дәрігерлерден, сіздер өздеріңіздің міндеттеріңізді атқаруларыңыз керек. Міндетімді Қазақстанның заңына сәйкес орындаймын. Себебі сіздерге бірден-бір адамдардың өмірі байланысты. Сондықтан біздің сіздерден сұрайтынымыз, қалай осы уақытқа дейін жұмыс істедіңіз деп, солай жұмыс істеулеріңіз керек, ары қарай жалғастыруларыңыз керек. Егер осы жерде жаңағы адамдар емделетін болса, басқа болса. Ал Павлодарда 14 бала уланып, олардың жетеуі ауруханаға түсті. Барлығы да қалаға қарасты Павлодар ауылы мектебінің оқушылары. Мұны облыстық білім беру басқармасының басшысы өзінің Фейсбуктегі парақшасында жазды. Дінислам Болатханұлының айтуынша, балалар асханада тамақтанғаннан кейін өздерін жайсыз сезінген. Қазіргі уақытта 7 бала емханада, 1 бала үйінде ем қабылдауда. Дәрігерлер оқушылардың жағдайы қанағаттанарлық екендігін айтады. Ал оқиға орнында Павлодар білім беру бөлімінің және қоғамдық денсаулықты бақылау өкілдері жұмыс істеуде. Жақын арада тексеру нәтижелері дайын болады. Взяты лабораторные инструментальные исследования. Зертханалық зерттеулер жүргізілді. Тамақтану бөлімінің барлық қызметкерлері тексеруден өтті. Шикізатпен дайын өнімдерден сынама алынды. Дегенмен тамақтану орнында бірқатар бұзушылықтар тіркелді. Қазіргі уақытта ол жер жабық. Онда эпидемияға қарсы шаралар жалғасуда. Елімізде жұқпалы өкпе ауруларының қаупі жоғары. Мәселен, туберкулезбен ауыратындардың 4-тен 1-і емделмейді. Мамандардың айтуынша, бұл сырқаттың алдын алу жылдан жылға қиындай түсуде. Өйткені вирустардың дәрілерге төзімді болып барады. Евроньюстың мәліметіне сәйкес 250 мың адам осы аурудан көз жұмады екен. Сонымен қатар жұқтырғандардың көбі өкпе ауруына шалдыққанын кеш біліп жатады. Қауіпті сырқаттың алдын алу мақсатында дүниежүзілік денсаулық сақтау қоры жаңа вакциналарды ойлап тауып, олардың қолжетімді болу керектігін ескертті. Бұл өте қымбат. Обыр ауруының препараттары сияқты немесе иммунопрепараттар секілді құны жоғары. Сол себепті туберкулезбен күресте бағдарламаларға миллиардтап ақша құятын инвестор табу қиын. Көкшетауда жер дауы ушықты. Учаске кәсіпкерге заңсыз берілгендіктен онда салынып жатқан 5 қабатты үйді қайта бұзу туралы сот қаулысы шығыпты. Алайда нысанның иесі бұл шешіммен келіспей отыр. Жалпы Көкшетауда жерге қатысты мәселелер аз емес. Өткен жылы прокуратура жүргізген тексеріс нәтижесінде 370-тен астам жер телімі кәсіпкерлерге өтініш негізінде, яғни аукционсыз үлестірілгенін анықтады. Жер телімдері 2016-2018 жылдар бөлінген екен. Бүгінде тиісті мекеме басшылары жұмыстан қуылған. Заң бұзу жұмысшылыққа жергілікті атқарушы органдардың мамандары жол бергеніне қарамастан, қазір бар жауапкершілік кәсіпкерлерге артылып отыр. Жергілікті атқарушы органдар айыпты екендерін мойындады, бірақ барлық қаржылық жауапкершілік кәсіпкерлерге жүктеліп отыр. Олар қаржысын салды, еңбек етті. Бұл мәселе жер беруге ғана қатысты емес. Кейбір ғимараттарды детальды жоспарлау жобасына сай келмей жатады, бірақ бастапқыда рұқсат берілді ғой, сол неге ескерілмейді? Кәсіпкерлікке қатысты заң бұзушылықтарды қылмыстық кодекстің жеке тарауы ретінде енгізу керек. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев бизнесті қолдау жөніндегі дәстүрлі форумда осылай деді. Себебі мемлекеттік органдар тарапынан бизнеске жасалып жатқан кедергілер әлі де аз емес. Дегенмен кәсіптік субъектілердің бәрінде сүттен ақ, судан таза деп айтуға келмейді. Форумның басқасында болып қайтқан әріптесім Жалғас Зейнолла толығырақ баяндайды.
Билік пен бизнес бір үстелдің басына бұл 4-ші рет отырды. Өзге шара өз жөнімен бұл форумда бас прокуратура мен кәсіпкерлер палатасы төрдегі тең торағадай қатар отырып, ақыл алмасатын. Осы жолы да әдептен озбай, әдеттегідей қос тараптың да уәждері айтылды. Себебі қандай мәселе болмасын бір жақты қаралмайтыны бар. Келісіп құрған кеңестің нәтижесінде 4 жылда таудай жұмыстың атқарылғанын көрсеткіштен ақ білуге болады. На основе анализа обращений предпринимателей. Кәсіпкерлердің арыз-шағымдарын сараптай отырып, мәселелердің барын анықтадық. 619 жүйелі мәселенің 80% оң шешімін тапты. Рұқсатнама құжаттарының саны 300-ге қысқарды. Басында 1115 болса, қазір тек 115 ғана бар. Бақылау-қадағалау нормаларын қарастыра келе, олардың да саны азайды. Тексеру мерзімі 15 күнге дейін кеміді. Алайда бас прокуратураның өкілдері бизнеске жасалған жақсылықтар мен жеңілдіктерді теріс пиғылда пайдаланып отырғандар да бар дейді. Олардың қатарында жұмысқа ісін жеке жүріп жүзеге асыратыны мен топ құрып қызмет қылатындар да көп. Әдетте олар қағаз жүзінде ғана бар, бір күндік фирмалар арқылы есеп жүргізеді. Президенттің тікелей тапсырмасы бар, мына көлеңкелі экономика мен күресті күшейту. Бұл өкілетті органымыз құрылды. Енді соған қандай талаптар қоямыз, қалай олар ету керек. Мына бюджеттен шыққан қаржыны қалай тиімді пайдалану керек. Және тағы да мынау қылмыстық кодексқа, мына көлеңкелі бизнеске солардың жауапкершілігін күшейту мәселелері қаралып отыр. Қылмыстық кодекс демекші осы жиында жаңаша ұсыныс айтылды. Тимур Құлыбаевтың ойынша, бизнеске бұғау салу фактісі үшін қылмыстық кодекске жеке тарау енгізу керек екен. Себебі салықтан қашу үшін көлеңкелі бизнесті жағалайтындар бар десек, кәсіпкерлікке негізсіз қысым жасайтындар да дәл сонша. Тек 2018 жылы ғана мемлекеттік органдардың үстінен 50 мың шағым түскен. Нәтижесінде 61 лауазымды тұлға жауапқа тартылды десе де, бұл мәселені толық шешіп отырған жоқ. Считаем, что преступление против бизнеса необходимо комплексно пересмотреть. Біздің ойымызша бизнеске қарсы жасалған қылмысты кешенді түрде қарау керек. Олардың тізімін жасап, топтастырып, қылмыстық кодекстің жеке тарауына енгізу керек. Мысалы, Өзбекстанда осы әдіс қолданылады. Кәсіпкерлер заңмен қорғалғанын сезінуі тиіс. Аталған ұсыныстардың мақсаты бір – бизнесті қолдау. Бірақ мәселе мұнымен де бітпек емес. Кәсіпкерлердің айтуынша даулы жағдайдың бірі – жер учаскесін аукционмен жалға беру. Бір кездері айқайы айға жетердей болып енгізілген жаңашылдық қазір өз әлеуетін толық пайдаланбай отырған көрінеді. Мәселен, Бәссаудаға қойылуға рұқсат етілген 17 мың учаскенің небәрі 1100-і ғана аукционға түскен. Тағы бір мәселе мекемелер үшін майшелпекке айналған мемлекеттік тапсырма. Әсіресе квазисектордағы ірі органдардың ұрты майланып отыр дейді мамандар. Какая сумма в год тратится на госзадание? 402 миллиарда тенге. Мемлекеттік тапсырмаға жыл сайын 402 миллиард тенге бөлінеді. Бұл Қарағанды облысының бюджетінен 2 есе көп. Мұнда ешбір әдістеме жасалмаған. Бұл дегеніміз, әрбір мемлекеттік орган қайсысы мемлекеттік тапсырмаға кіріп, қайсысы енбейтінін өз анықтайды. Ірі мекемелер өз жұмыстарын өзгеге беріп қайталап отыр. 55 осындай жұмыс бар. Оның ішінде Қазавтожол, Қазақ туризм квазисекторлары бар. Мәселені мәмілеге келе отырып шешеміз деген ниетте бұл жиында аяқталды. Қорытындысында әдеттегідей тараптар арасында 4-ші жол картасына қол қойылды. Анықталғандай келер жылы бизнес пен билік бірлесе отырып 38 іс-шара өткізбек екен. Дені сәулет, құрылыс пен жер учаскелеріне басымдық берілмек. Жалғас Сенолла, Марат Бейсов, Атамекен бизнес арнасы. Еліміздің қаржы министрлігі Астана LRT құрылысы бойынша экономикалық негіздемені бекіткен жоқ. Бұл туралы қаржы министрінің бірінші орынбасары Берік Шолпанқұлов мәлімдеді. Вице-министрдің айтуынша, қаржы министрлігі LRT құрылысы бойынша экономикалық негіздемені бекіткен жоқ. Заңнама талаптарына сәйкес, оны әкімшінің өзі бекітеді дейді. Айта кетейін, құрылысы 10 жылға созылған жобаның алғашқы құны 1.9 миллиард долларға бағаланған. Ал оны бастапқыда Қытай мемлекеттік даму банкі қаржыландырған болатын. Қытай мемлекеті алғашқы траншпен 340 миллион доллар бөлген. Астана банкінің шотында жатқан бұл ақша қаржы ұйымы тоқырауға ұшыраған кезде күйіп кетті. Қазір ол қаражат депозиттер есебінен кері қайтарылып жатыр. Алайда толық қайтарылған жоқ. Ал бүгінгі күні Қытайдан алынған қаржы мемлекет есебінен толық төленіп біткен. Қаржы министрлігі бюджет қаражатын қадағалауды күшейте түспек. Нақтырақ айтсақ, енді агроөнеркәсіп саласына бөлінетін субсидиялар қатаң бақыланады. Қаржы министрінің бірінші орынбасары Берік Шолпанқұловтың айтуынша, келесі жылдан бастап ведомство жалпы сипаттағы трансферттердің мақсатты пайдаланылуын толық бақылауды енгізуде. Өйткені бөлінген қаражатты жергілікті әкімдіктер мүлдем басқа мақсатта жұмсайды екен. Айта кетейін, 2014 жылдан бері мал шаруашылығын субсидиялау жаңа ереже бойынша жүргізіледі. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметінше, бүгінгі күні
салаға 78 миллиард тенгеге жуық қаржы бөлініп, оның 95% игерілген. Алайда аталған ведомство мал шаруашылығын қолдау үшін қосымша 36,5 миллиард тенге сұрапты. Бірақ бұл өтінішін қаржы министрлігі кері қайтарған. Қаржыгерлердің пікірінше аграрлар алдымен қаржыландырылатын жобалардың тиімділігін дәлелдеуі тиіс екен. Растут уже до 150 миллиардов она выросла. Субсидия 150 миллиард тенгеге дейін өсті. Ол жергілікті атқарушы органдарды есептемегенде, бюджеттен бөлінетін қаржа. Бұл жалпы сипаттағы трансферттерде жатыр. Бізге комиссия аясында толық әзірленетін барлық механизм берілгенде, және субсидия алушылардың барлық міндеттемелері мемлекет алдында орындалса ғана, онда біз оларды толығымен қаржыландыруға дайынбыз. Айта кетейін, бұған дейін ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер субсидия бойынша төлемдердің үнемі кешіктірілуіне байланысты шағымдарын айтқан болатынбыз. Бұл мал шаруашылығын дамытуға кедергі келтіреді және бөлінген қаражатты уақытында алмағандықтан олар малға қысқа азық-түлік дайындап үлгермей жатыр. Бүгінгі күні шаруалардың басым бөлігі келген шығындарын жабу үшін өз малдарын сатуды ойлап отыр. Ал Қазақстан малдарына Өзбекстан тарапынан сұраныс үнемі бар. Алайда қазір шағын және орта шаруашылықтарға асыл тұқымды малды шетелге сатуға тыйым салынған. 400 миллионов сегодня стоит. Бүгінде берілуі тиіс 400 миллион тенге берілмей тұр. Шағын қожалықтарға бөлінген субсидияларда қазан айында түсуі керек. Бұл өте кеш, себебі айналымда ақша жоқ. Техникаға қосалқы бөлшек алу керек. Жанармай тағы бар. Это почти... Елорданың мемлекеттік мүлік комитеті министрліктер үйі әкімшілік ғимаратының кейбір аумағын аукционға шығарды. Тәлірек айтқанда, 3-ші корпустың 39 шаршы метрі дүкендер ашу үшін жалға берілмек. Әзірге бастапқы бағасы 176 000 теңге деп белгіленді. Жалдау мерзімі шарт жасасқан күннен бастап 1 жыл. Конкурсқа қатысудың басты талабы мемлекеттік қызметкерлерді арзан әрі сапалы азық-түлік тауарларымен қамтамасыз ету. Айта кететін жайт, кәсіпкерде сауда жүргізу үшін барлық арнайы жабдықтар болу керек. Байқау 17-ші қазанда тағайындалды. Аукционға әртүрлі корпустарда барлығы 4 кабинет қойылған. Оралда қатарынан 4 колледж жекеменшікке өтпек. Білім басқармасы оны 5 жылдан 10 жылға дейін сатып алу құқығынсыз беруді ұйғарған. Ал мемлекет әрбір студент үшін 50 000 теңге мөлшерінде шығындарды өтеуге дайын. Жаңа жүйе келесі жылдан бастап жүзеге асырылмақ. Колледж бітірушілері оқуын тәмамдаған соң жұмыспен қамтылуына да жағдай жасалуы тиіс деп бекітілген құжатта. Бұл бастама бизнесмендер көңілінен де шыққан. Әзірге республика бойынша 5 колледж дәл осындай әдіспен жұмыс істеп жатыр. Это когда бизнес будет рассматривать эти учебные программы. Бизнес өкілдерінің өздері емтихан қабылдап, керек маманды даярлығаны тиімді. Бұл кәсіпкерлерге қойылатын талаптардың бірі болатын. Осылайша оқуын бітірген түлектерге жұмыспен қамтуға көмек көрсетіледі. Археологиялық қазба жұмыстары аяқталмай, үлкен айналма тас жолының құрылысы басталмайды. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің ресми өкілдері арнамызға берген сұхбатында айтты. Қазір тас жол түсетін аумақтағы тарихи жәдігерлер қайта зерттеліп жатыр. Тақырыпты әріптесім Әнуар Карбозов әңгімелейді. Үлкен Алматы айналма жолы салыну тиіс аумақта археологтар осыдан 6 жыл бұрын зерттеуді бастаған болатын. Мамандар ол кезде бұл жерлерде ұлттық сипаттағы мәдени мұра жоқ екендігін айтқан. Алайда кейіннен жергілікті тұрғындар үшін маңызды археологиялық ескерткіштер бар екені белгілі болды. 25-ке жуық қорғандар мен обалар темір дәуірінде бой көтерген. Жолды салу керек болған консорциум оларды толық зерттемей жолды салмаймыз деп уәде берген еді. Қазіргі таңда олардың барлығы қазылып зерттеу жұмыстарының 70% аяқталған. Енді археологтар мұнда не сақталғанын ашып айтты. Біраз бұйымдар бұзылмай сақталу тұр. Оларды тек жинап алу керек. Біз қазір арнайы түсірілім үшін осында жақсы сақталған жәдігерлерді алып келдік. Қазір тек 20-ға жуығын ғана қазып алдық. Олар өте құнды. Өйткені олармен сонау темір дәуірінде қолдануды бастаған. Айта кетей, қазіргі кезде археологтарда өз жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр болып отыр. Өйткені автомобиль жолдары комитеті жергілікті тұрғындармен қазба жұмыстарын жүргізу бойынша ортақ мәмілеге келе алмай отыр. Сондай-ақ кей жер телімдерінің иелерімен де нақты бір келісімдер болмаған. Айта кетей, үлкен Алматы айналма жолының құрылысы үшін осы уақытқа дейін Қарасай, Іле, Талғар аудандарынан барлығы 624 гектар жер мемлекет иелігіне қайтарылған болатын. Были просто
пустые земли. Бос жерлер, жайлымдық жерлер, үй салуға арналған телімдер, бизнес үшін арналған жерлер де болды. Кейбірінде дүкендер мен жанармай бекеттері тұрған. Оларды мемлекет меншігіне қайтару жұмыстары 2011 жыл мен 2017 жыл аралығында жүргізілді. Барлық жер иелеріне қажетті мөлшерде төлемақы төленді. Жауапты орган өкілдерінің айтуынша, егер қазба жұмыстары кезінде өте құнды мұралар табылса, онда жолдың бағытын өзгертуге тура келеді. Ал осы уақытқа дейін табылған барлық мәдени мұралар мемлекет иелігіне беріліп, олардан археологиялық ескерткіштер деген статус алынып тасталады. Ал жерлердің барлығы шаруашылыққа беріледі. Сондықтан жол тарихи нысандарға кедергісін келтіреді деп даурығудың қажеті жоқ дейді мамандар. Анвар Карбозов, Болат Жақыпов, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы облысы. Брекайдан кейін қылышын сүйретіп қыста келеді. Дәл қазір сол мезгілдің күйін күйттейтін шақ. Әсіресе жер үйде тұратындар жылы көмір тапшы деп, немесе бағасы қымбаттап кетті деп жатады. Ал биыл бұл үдеріс елордада қалай жүріп жатыр? Сату орындарын бақылап келген әріптесі Марай Сүгірбайдың материалынан білейік. 3 тонна 117 мың 100 ден 37 мың 500. Көмір сататын орындарда биыл әдеттегідей талас жоқ. Ыңжыңсыз кезекке тұрғандар қажетті мөлшерін әкетіп жатыр. Әсіресе көпбалалы отбасыларға, зейнеткерлер мен ардагерлерге кезексіз қызмет көрсетілуде. Ажиотаж бітіп отыр уже. Машина аз. Бәріне келген адамдар бәрі алып отыр. Көмірдің качествосы жақсы. 0,300 обычный коммунальный бытовой көмір. Ол асы, ну, Нұрсұлтан емес, тек қана Нұрсұлтан емес. Қазір даже мынау қалған мынау даже Асырғанск трассадағы ауылдарға шортанды соларға да жетіп отыр. Қазір көмір бағасы 12100 теңгеден саудалануда. 1 қазаннан бастап күніне қаладағы 2 орынға 20 вагон шұбаркөл отыны жеткізіледі. Бізде өзімізде де складта дейді ғой, складта да көмір бар. 500 тоннадан артық көмір бар. Оның үстіне күнделікті көмір келіп жатыр. Сату орындарының қызметкерлері мезгіл аяқталғанша баға тұрақтылығы сақталады деп сендіріп отыр. Мұны үкімет басшысы да тапсырған болатын. Арай Сүгірбай, Темірлан Нұртаза, Атамекен Бизнес арнасы. Еліміздің барлық қаласында ашық бюджет интерактивті картасы іске қосылады. Аталған жоба 1 жылға жуық уақыт бойы елордада пилоттық режимде жұмыс істеп келген. Астана адалдық алаңы кеңсесі аясында құрылған карта не үшін қажет және қалай қызмет ететіні туралы толығырақ тілшіміздің материалында. Енді елорданың әрбір тұрғыны түрлі басқармаларға бөлінген қаражаттың қайда кетіп жатқанын бақылай алады. Бұл ашық бюджеттің интерактивтік картасы арқылы қолжетімді болмақ. Яғни азамат паблик бюджет сайтына кіріп, мемлекеттік ұйымдардың қаржыны қалай жұмсағанын тексеруге мүмкіндігі болады. Демек, ол жемқорлықты жоюға арналған таптырмас құрал. Деньги выделены. Ақшаның қайда кеткенінен бөлек, әрбір азамат мемлекеттік ұйымдардың бюджеттерін салыстырып көре алады. Қаражат тиесілі жерге жұмсалған жұмсалмағанын да анықтауға болады. Осылайша басқармалар мен мемлекеттік мекемелер қаншалықты ашық жұмыс істеп отырғанын тексеруге болады. Сайтты құрастырушының айтуынша, карта арқылы қаладағы барлық азаматтар олардың қызметін жақсарта алады. Смотрите, как работает система. Сіз өзіңіздің ауданыңызда немесе көшеңізде жолдың жоғын білесіз, бірақ біздің сайтта оған ақша бөлінгені көрсетіліп тұрады. Сіз карта арқылы жауапты басқармаға тікелей шағымдан аласыз. Оған жауап берілуін қалалық әкімшілік қадағалайды. Жобаны жүзеге асыруға 3 миллион теңге бөлінген. Іске қосылғаннан кейін ол Қасым Жомарт Тоқаевқа таныстырылған. Президенттің ұйғарымымен ашық бюджеттің интерактивті картасы еліміздің барлық қаласында іске қосылатын болады. Сымбат Али, Виктор Джигерес, Атамекен Бизнес арнасы. Ашхабадта ТМД елдерінің басшылары кездесіп жатыр. Олар достастық ұйымының одан әрі даму стратегиясын талқылау тиіс. Сондай-ақ осы іссапар барысында Қасым Жомарт Тоқаев, Түркменстан басшысы Гурбангулы Бердімұхамедовпен кездесіп, қос елдің қатынасы жөнінде бірқатар жоспарларды пысықтаған. Кеңес отырысының қорытындысы бойынша Ашхабадта көп жақты келісімдерге қол қойылады деп күтілуде. Ал Қазақстан мен Монголия арасындағы тауар айналымы 45 миллион долларға жетті. Қазір қос елдің экономикалық даму әлеуеті Қазақ-Монғол бизнес-форумында талқыланып жатыр. Жиынға 200-ге жуық компания өкілі қатысуда. Бұл осымен 2 жыл ішіндегі 4-ші кездесу. Осы жылғы келіссөз барысында 7 уағдаластық жасалған. Олар тау-кен, көлік, логистика, құрылыс және ауыл шаруашылығы салаларындағы келісімдер. Айта кетейік, былтыр Қазақстан мен Монголия алыс-берісі 80 миллион доллар болған. Оның 75 миллион доллары инвестиция.
Қазақстанның кәсіпкерлері Монголияның инфрақұрылымын дамуына өте үлкен өз үлесін салуға дайын. Біріншіден өзіңіз білетінде Монголияның астанасы Улан-Батыр Монголияның 50% халқын құрайды. 1,5 миллион халық тұрады бұл қалада. Ол қаланы жоспар бойынша 1200 автобус салмақшы. Оның осы жылы 300 автобус алады. Біздің автобустар Монголияға экспортталына жоспарланады деп ойлаймыз. Сонымен қатар Улан-Батырдан Алматыға тікелей әуе рейсі ашылатын болды. Ұсыныс Монголия тарапынан жасалған. Елдің премьер-министрі Ухнагин Хурыле Сухтың айтуынша, бұл мәселе жылдың соңына дейін шешілуі тиіс. Ал Қазақстан Монғол жерінде алтын өңдейтін зауыт ашуға ниетті. Астана қаласында үлкен алтын тазалайтын зауыт бар екен. Ал сол зауытты Монголияға орнататындай осындай шартқа қол қойылып жатыр. Монголияда да алтын мол. Осында жылында 50 килограммдай алтын тазалайды екен. Біздің Монғолда қазір жылында 20 килограмм алтын шығады. Бірақ әртүрлі жағдаймен экспорт шығып жатқан жағдай бар. Сондықтан осы завод салу арқылы өзінде өндіретін осындай шартқа қол қойылды. Елордада Қазақстанның үздік тауар байқауы басталды. Мұнда елдің әр аймағынан келген кәсіпкерлердің 100-ден жүйрік шыққандары анықталмақ. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырған шараның жеңімпаздары алтын сапа байқауына жолдама алады. Толығырақ әріптесім Талғат Уәлиден білейік. Дәл бүгін Нұрсұлтан қаласының төрінде еліміздің 153 кәсіпорны Қазақстанның әр аймағынан келген бизнес қауымдастық өкілдері Қазақстанның үздік тауары байқауына қатысуда. Жылдағы дәстүр бойынша әр бизнесмен өзінің кәсіпорнының қызметін, я болмаса сататын тауарын әкеліп таныстырып жатыр. Жалпы биылғы көрме байқауының ережесі бойынша ең үздік үш номинация анықталмақ. Ол өндірістік мақсаттағы үздік тауар, халық тұтынатын үздік тауар және үздік азық-түлік тауары деген аталым бойынша осы екі күнгі шара барысында жеңімпаздар анықталатын болады. Ал олардың іріктелгені арнайы комиссияның шешімімен алтын сапа байқауына жолдама алады. Ал бүгінгі шараның аясында қолөнер шеберлерінің форумы да ұйымдастырылуда. Оған еліміздің премьер-министрінің орынбасары Роман Скляр мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Абылай Мырзахметов арнайы келді. Я хотел бы поприветствовать. Құрметті форумға қатысушылар, әсіресе қолөнер шеберлері, сіздерді көргеніме қуаныштымын. Сіздер ұлттық төлінер мен бизнесті ұштастырып отырсыздар. Бұл өте маңызды жайт. Бәрімізде ауылда өстік. Сондықтан Қазақтың өнері мен дәстүрі жанымызға жақын. Жаң үлгіде жас ұрпаққа өнеге етіп, бизнестеріңізді жандандырып отырсыздар. Сәттілік! Осылға халықтар келеді, көреді. Осы мысалға Қазақстанның ойыншығы дегенге бағасы қол жетімді. Халық өте көріп қуанады. Осындай көрмелерге келмесек, мысалға шілей тәді бермейді. Осы көрменің арқасында жақсы табыстар, жақсы дүлер аламыз, мысалға, үлгі аламыз, мысалға. Сондай ақ бүгінгі форум аясында екі бірдей көрме ұйымдастырылды. Оның алғашқысы еліміздің 70-ке жуық қолөнер шеберінің қатысуымен өтіп жатқан қолөнер шеберлерінің көрмесі. Ал екіншісі еліміздің денсаулық сақтау, яғни медицина және туризм саласында қызмет көрсететін компаниялардың көрмелері. Дәл бүгінгі көрмеге еліміздің кез келген қаласындағы шипажайлар, спа салондар және үздік медициналық орталықтар өздерінің қызметтерін ұсынуда. Яғни Нұрсұлтан қаласының тұрғындары мен қала қонақтары келіп, өндірушілердің арзан бағадағы қызметтерін алып, тауарларын тұтынуға мүмкіндік бар. Шетелден бірек ақпар. Трамп Сирияға әскер жіберуді қаламайды. Сол себепті Түркияға қарсы санкцияны күшейту мүмкін. Аймақтағы лаңкестерді жеңдік. Енді онда оралудың реті жоқ деген ақ үй жетекшісі түріктер мен күрттер 200 жыл бойы соғысып келгенін айтқан. Қазір мемлекеттік департамент қалыптасқан жағдайды жіті бақылап отыр. АҚШ егер Түркия Сирияның солтүстігіндегі бейбіт халыққа қарсы шабуыл жасасағаны нақты шектеулер жасайды. Естеріңізге сала кетейін, Ердоған Сирия мен шекаралық аймақта қауіпсіздік аумағын салғысы келеді. Сол жерге жалпы саны 4 миллион болатын сириялық босқындарды орналастырмақ. Түркия президенті осы операция үшін АҚШ-тан әскери көмек сұраған, бірақ Трамп оны қолдаған жоқ.
Бізде екі таңдау бар. Мыңдаған әскери жіберіп, жеңіспен оралу, немесе санкция негізінде Түркияның қаржы нарығын қыспақ қалу. Бірақ оны әділетті әрекет деп санамаймын. Біздің күрттермен қара қатынасымыз жақсы. Мүмкін біз арағайын болармыз. Америкалықтар біздің сол жерге әскерилеріміздің қайта барғанымызды қаламайды. Не боларын байқайық. Мүмкін санкция жағын қарастырармыз. Ресей Норманд төрттігінің бас қосуын кейінге қалдырмайды. Ашхабатта өткен ТМД елдері сыртқы істер министрлерінің саммитіне қатысқан Ресейдің бас дипломаты Сергей Лавров осындай мәлімдеме жасады. Ол Киевтегі билік Украинаның шығысындағы мәселені шешу үшін төрттіктің бұрынғы шешімдерін қайта қарағысы келеді дейді. Әзірге тараптар кездесу өтетін уақытты белгілеген жоқ. Зеленский оған Кремльді кінәлап отыр. Нас начинают обвинять в том, что мы затягиваем. Біздің Норманд саммитін кейінге шегерді деп айыптау негізсіз. Менің ойымша, Украин билігі оны бұрын Ресей, Украина, Германия, Франция жетекшілері келіскен шешімдерді қайта қарау үшін өткізгісі келіп отырған сияқты. Бұл төрттіктің абыройынасын. Біз оған жол бермейміз. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің басты жаңалықтары осындай болып, келесі кездескенше бай дәулетті болайық.